Қымбатты көрермен, біз эфирдеміз. Өздеріңізбен бірге таң шолпан, және де біз бағдарламаны пайдалы, қызықты, актуалды тақырыптармен жалғастырамыз. 4-10 қыркүйек аралығында елімізде Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлерінен 6-шы фестивалі, яғни елімізде біріншілік өтеді. Осыған орай қонақжай төрімізге ұлттық және ат спорты түрлері орталығының директоры Бағдаулет Сәбитов мырзаны арнайы шақырдық. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Енді бұл 4 жылдықтың бас додасы ғой. Әрине, 4 жылда бір болатын. Енді Қазақстанның ішіндегі ұлттық спорт олимпиадасы есікте болады. Соған тыңғылықты дайындық жүргізіп жатырмыз. Біз әрине ұйымдастыру шарасын ұйымдастырғанмен қатысушылар өздерінің өңірлерінде дайындықтарын жүргізіп жатыр. Өңірлер демекші, өңірлердегі спорт, ұлттық спорт түрлерін дамыту үшін арнайы сый-сияпат, арнайы бір бөлек номинация бар, иә? Енді өңірлердің жалпы бұл жерде қай облыс, қай қала ұлттық спорт түрінен үздік шығатынын анықтайтын дода ғой. 11 спорт түрін додаға саламыз. Сол 11 спорт түріне барлық өңір қазір қатысуға несін берді, жаңағы тапсырысын берді. Енді 4-ші қыркүйек күні күтеміз баршасын. Қандай критерийлер бойынша анықталады ол? Жалпы әр ойынның өзінің ережесі бар. Сол жерде жеңімпаздар бірінші орыннан 20-30 орынға дейінгі ұпайлар бар. Сол ұпайлар ең жоғары қай өңір алады, сол өңір жеңімпаз атанады. Сәйкесінше еліміздің барлық өңірінен аймағынан қатысады ғой, әлде шет қалған аймақтар бар ма? Барлығынан қатысамыз деп жатыр. Енді толық құрамда қатыса алмайтын да өңірлер бар. Өйткені 11 спорт түрін барын әкеле алмаймыз, немесе жаңа қаржы жағынан да мүмкіншіліктер болмай жатқан да өңірлер бар. Немесе жаңадан ашылған өңірлерімізде кейбір спорт түрлері әлі ашыла қойған жоқ деген секілді. Бірақ негізінен 20 өңірдің жалауын көтеріп, ашылу салтанатында таныстырып, бір спорт түрін әкеседі, ол өңірдің атынан келеді. Сол себептен бәрі қанағат. Енді 11 спорт түрі деп жатсыз ба? Соны көрерменімізге кеңірек айтып өтсеңіз, қандай спорт? Жалпы ұлттық спорт түрлерінен, ат спорт түрлерінен көкпарымыз, бәйгеміз, аударыспақ, жамбату, теңгелу, одан қалды құсбегілігіміз бар. Сосын тоғызқұмалақ, асық ату, дәстүрлі садақ ату бар, қазақ күресіміз бар, сосын жекпе-жек деген спорт түрлеріміз бар. Осы 11 спорт түрі. Алтын ала бақылау бойынша қай өңірлерде ұлттық спорт түрлері жақсы дамыған? Әрине, енді оңтүстік өңірлерде жақсы дамыған. Одан соңғы кездері Атырау, Маңғыстау облыстарын, Ақтөбе облыстарынан жақсы-жақсы келе жатыр. Оған әсер ететін факторлар туралы да айтып кетейікші. Енді бірінші фактор ол, енді ұлттық спортымыздың жалпы алғанда бір көз тартымдылығын арттыру мақсатында, немесе жаңағы сіздер секілді бақ өкілдерінің жан-жақты насихаттауының арқасында кішкене соңғы кездері өсіп келе жатыр. Әлеуметтік желілер болсын, басқа болсын деген секілді. Бірақ енді кішкене жағдай жасау мәселесінде де федерация тарапынан ережелеріне өзгерістер енгізіп, тек қана оңтүстіктің спортшылары ота берді ғой соңғы 10 жылдықта. Сол солтүстікке де, шығысқа да, батысқа да ыңғайлы болсын деп, жаңағы кейбір спорт түрлерімізде салмақ дәрежесін ұлғайтты, кейбір спорт түрлерімізде арнайы зоналарға бөліп өткізді деген секілді. Сондай жұмыстар жүріп жатыр. Олай болса, көрерменге ақпарат бере кетсеңіз, енді 11 спорт түрінен өтеді деп отырсыз ғой, қай ұлттық спорт түрі қай алаңдарда, қай жерлерде өтеді, көрермендер қай жерден барып тамашалай алады? Ұлттық ат спорт түрлері жаңағы көкпардан бастап бәйгеміз, аударыспағымыз деген секілді. Оның барлығы Қазана типодромында өтеді. 4-ші қазаннан басталады, 4-ші қыркүйектен 10-ші қыркүйекке дейін. Жекпе-жек спорт түріміз Аспан спорт кешенінде, Астананың шетінде пригородныйда. Қазақ күресіміз жекпе-жек Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Асық ату мен тоғызқұмалақ жеңіл атлетика манежінде өтеді. Қай спорт түрлеріне ең көп қатысушы ұсыныс білдірді? Енді ең қап қазақ күресі ғой. Өйткені ол жерде қыздарымыз да бар, ұлдарымыз да бар. 16 салмақ дәрежесінде сынға түсіп, одан кейінгі тоғызқұмалағымыз да біздің кеңінен тараған жекпе-жек спорт түрлері. Соңғы орындарда қай спорт түрлері? Қай спорт түрлеріне көбірек мән беруіміз керек? Енді біз соңғы кенжелеп келе жатқан теңгелу, одан берді қазір жамбатуда жақсы дамып келе жатыр, бірақ енді бұқаралық сипаты төменірек қалған спорт түрлері қарағанда. Сол теңгелу, жамбату, бәйге спорт түрі де енді қазір қатысушылардың легі аздау, себебі жүлде қоры төменірек деген секілді. Өйткені бұл жерде жүлде қорына емес, медаль санына қарай акцент қойылған облыстардың несіне деген секілді. Сонда осы спорт түріне кішкене
Ал енді 4 жылдықтың бас додасының жүлде қоры қандай жалпы? Жүлде қоры бізде мәдениет және спорт министрлігінен жүлде қоры тігілмейді. Өйткені бұл жерде айтып тұрмын, медаль, диплом, кубок деген секілді. Жүлде қорды әр спорт федерациясы өздері тағайындайды. Федерация тағайындайды. Енді сіздер әлеуметтік желіде халықпен етене мейлінше тығыз байланыс орнатуға тырысады екенсіздер және мынадай сауалнама жүргізіпсіздер. Былтыр қандай ұлттық спорт түрлері көбірек насихатталды деген? Біз енді ұлттық және спорттың орталығын біз келгенімізге бір жарым жылдың деңгейі болды. Сол жерде әлеуметтік желіде сауалнама нәтижесі қандай? Сауалнама нәтижесінде бізге енді қай спортты көбірек біледі жұрт? Көкпарды жақсы біледі, қазақ күресін біледі, бәйгені біледі. Енді ары қарай асық атуды көбісі қазір әлі ұлттық спорт деп көрмейді, ойын деп көреді, бірақ спорт түрі дамып келе жатыр деген секілді. Тоғызқұмалақ ше. Тоғызқұмалақ енді біздің зияткерлік сипаттағы ойынымыз ғой. Оны көбісі бір ұлттық спорттың бір несі деп көрмейді, бірақ енді ұлттық спорттың ішінде ең жоғары дамыған тоғызқұмалақтың қазақ күресі халықаралық аренада деген. Енді арнайы министрлік, бізде федерациялар ұлттық спорттың аясында барынша жұмыс істеп жатыр, бірақ дегенмен халықтан да пікір сұрапсыздар, қандай ұсыныс айтасыздар ұлттық спортты дамытуға қатысты? Қандай ұсыныс айтып жатыр көпшілік? Көпшісі насихаты төмен дейді. Сосын қол жетімділігі, мысалы ұлттық ат спорт түрлері ипподромда болады, ипподромда көпшілігін не автобус жүрмейді, не басқа жүрмейді деген секілді. Баруға қиын, қатынауға қиын деген ұсыныстар келіп жатыр. Соларға көбірек көңіл бөлсеңіздер, қолжетімділігін арттырсаңыздар, немесе жарыс өтетін кезде арнайы маршруттар қойсаңыздар деген ұсыныстар көп келіп. Ал өңірлерде жалпы қандай да бір спорт түрін үйренемін, қатысамын, алдағы уақытта чемпион боламын деп ниеттенгендерге жағдайлар жасалған ба? Барлық жерде арнайы үйірмелер, үйрететін мектептер бар ма? Жалпы ат спорт түрлерінде қиындау, өйткені әр өңірде бір-бір ғана секциядан, кейбір жерлерде ғана, оңтүстікте ғана 2-3 жерде ғана секциялар бар. Ол жерде облыс орталықтарында деген секілді. Қалған спорт түрлерінің барлығында бәрі доступны. Енді осы ретте айтып өтейікші, бір жыл ғана уақыт қалды, келер жылы, яғни дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді. Осыған жалпы даярлығымыз қалай? Уақыт болса аз қалды. Даярлық басталып кетті. Біз енді орталық есебінен бүкіл 20 спорт түріне ұлттық құраманы дайындаймыз. Оларды қатыстырып, нәтижесін біз тікелей жауаптымыз. Жалпы ғимараттардың несі осы қазан айынан бастап, ипподромымыз, басқа спорттық ғимараттарымыз реконструкциядан өтеді. Ипподром, мысалы, қазіргі жағдай 1-2 мыңдық орын болса, ол 11 мың орынға дейінгі созылады деген секілді. Өйткені қырғыз ағайынымыздың өзі жарты трибунаны қалыпта болады, көкпар деген кезде деген секілді. Сол себептен сонда жұмыстар жүріп жатыр. Үлгереміз, бәрі жоспар бойынша. Фестиваль биыл 6-шы рет ұйымдастырылып жатыр. Өткен 5 фестивальден қандай ерекшеліктері болады? Енді бұл жерде біз айтып тұрмыз ғой, жаңағы салмақ дәрежелері, дистанциялары, медаль саны өте көбірек болады бұрынғыға қарағанда. Бұрын мысалға бір жамбы атудан 3 қана медаль болатын болса, қазір 9 медальға шейін деген секілді. Теңгерілуімізден дәл солай дисциплиналар қосылды, 3 дисциплина. Қазақ күресімізге көп жағдайда қыздарымыз қалыс қалатын еді, қазір оларды да қосып отырмыз, өйткені халықаралық аренаға гендерлік саясат ұстануымыз керек деген секілді. Негізгі ерекшелігі бұқаралық сипат көбірек. Таңнан келіп ақпарат бергеніңізге рахмет. Енді біздің ұлттық арна қашанда ұлттық мұраның, ұлттық дәстүрдің, ұлттық өнердің жанашыры. Біз ақпараттық қолдауды міндетті түрде әр уақытта көрсетеміз. Сонымен бірге қадірлі көрермен 4-10 қыркүйек аралығында міндетті түрде осы бас доданы тамашалаңыздар. Сонымен бірге 6 қыркүйекте біздің арна тікелей эфирде Ұлы дала жорығы бәйге марафонын көрсетеді. Сонымен бірге жаңа күзгі телевизиялық маусымда мергендер мекені садақшылар сайысын эфирге шығады. Осындай біздің жаңалықтарымыз бар. Иә. Сондай ақ дәл қазір тікелей эфирдесіз. Осы сәтті пайдалана отырып, бізді тамашалап отырған барлық көрермендерге айтарыңыз болса, үндеу. Иә, ұлттық спортты бірге дамытайық. Ол біздің ұлттық спортымыз өзіміздің ұлтымызға ғана керек негізінен. Әсілінде сол себептен баршаңызды қатысуға, етене араласуға шақырамыз. Қатысамай жатқан спорт түрлері болса, облыстарға да құлақ қағыз, барлық спорт түрлерін әкелуге тырысыңыздар. Өйткені сізбен бізге ғана керек. Иә, қадірлі көрермен, бір ғана әдемі сөзбен айтты, ұлттық спорттың жанашыры болайық. 4-10 қыркүйек аралығында Астанада өтетін осы бас додаға барайық. Иә, және де жанкүйерлік етейік, белсенді болайық, себебі ол да өте-өте маңызды. Құрметті көрермен.